Altay arnasının жаңа Қазақстан хабары армысыздар студияда мен Дилназ Тұрғазыева. Бүгінгі хабарда жалпы балғалы инспекциясының жұмысына тоқталатын боламыз. Ал бүгінгі біздің мейманымыз Талғат Рахимжанов, Зайсан Ертіс облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы республикалық мемлекеттік мекемесінің басшысының міндетін атқарушы. Қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирдеміз. Егер де тақырып төңірегінде сіздердің біздің қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, 52-24-49 байланыс нөміріміз, не болмаса 835-1034 WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Талғат Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Енді жалпы 2022 жылды қорытындылай кетсек, осы балық шаруашылығы бойынша атқарылған жұмыстар легімен бөлісе кетсеңіз. Енді біздің инспекция ол балық шаруашылығы комитетінің құзыретінде Шығыс Қазақстан, Абай және Павлодар облыстарында балық шаруашылығын мемлекеттік басқару жүзеге асырады. Және бұл су айдындарында бақылау, қадағалау, сала аралық үйлестіру жұмыстарын функцияларымен жүктелген. Біз өз инспекция тарапы өз осы жұмыс барысымызда жәнегі үш облыстағы біз бассейндік принцип деп аталады. Бізде жәнегі осы мына Қытай халық республикасының шекарасына бастап Қарертіс өзенінен сонау Павлодар әкімшілік аймағы біткенге дейін сол аймақтарда өз құзырет шеңберінде және осы су айдындарында балық өсіру, оларды және кәсіптік аулау, әуесқойлық аулау, сол жұмыстарына қадағалау жұмыстарын жүргіземіз. Қазіргі күнде біздің мына инспекция орталығы Өскемен қаласында орналасқан. Барлық және жаңа айта кеткендей үш облыста бізде 50 адам бар. 50 адам және осы бекітілген пайдаланушылардың жұмыстарына қорытынды жасап, сараптама, анализ, олардың есептерін қабылдау және сонымен қатар және резервтік бекітілмеген су айдындарын қадағалаумен айналысады. Инспекция қандай аумақтарды бақылайды? Және айта кеткендей, осы мысалы өзіміз шығысқа келетін болсақ, және көп көңіл бөлетін біздегі өзекті мәселелердің бірі бұл және жыл бойына балық аулауға тыйым салған аймақтар. Бұл және өзімізде мына Қарертіс өзені, Тораңғы шығанағы, одан басқа мына солтүстік батыс балық аулауға тыйым салған аймақ. Сол жерлерде бізде мына акцент жасаймыз. Ең қатты қадағалау сол жерден басталады. Қалған Зайсан көлі бойынша бізде 7 телім бекітіп берілген. Бұл балықшылардың ол жерде жергілікті өзіміздің балықшыларға бекітіп берілген. Бұлар және кәсіптік балық аулаумен айналысады. Жалпылама айта кетсек, біздің мына осы бассейнге 11 мың тонна кәсіптік балық аулау квотасы лимиті бөлініп беріледі. Оның ішінде және біз 14 түрлі балықтарымыз бар. Ол шо, және Европаға экспортқа қатты бізде сұранысқа мына судак балығы, көксерке балығы, одан басқа мысалы Қытай мемлекеттері шортан, алабұға балықтарын көбінен алады. Өзіміздің және ішкі нарықта, ішкі өзіміздің рыноктарға көбінен пайдаланады. Және леш, торта, сазан балықтары бұл өзіміздің республика көлемінің ішінде кеңінен тарайды. Және сонымен қатар және біздің көрші Ресей мемлекеттері леш, табан балықтарының өңделген түрлерін алып жатады. Тыйым салынған аумақтарда заң бұзушылықтар орын ала ма жалпы? Өкінішке орай біздің халқымызда осындай өзіміздің жерлестеріміздің арасында ондай заң бұзушылықтар болып тұрады. Былтырғы жылдың өзі мына 2022 қорытындысын айта кететін болғанның өзінде 22 жылы бізде 13 қылмыстық іс қозғалды. Ол ана және құқық қорғау органдарымен полициямен тікелей бірігіп жұмыс істегенде және 13 қылмыстық іс қозғалды. Оның 9-ы әртүрлі шараға мемлекет тарапынан қылмыстық жауапқа тартылды. Ол және қылмыстық іс дегеніміз ол және 100 айлық есептік көрсеткіштен артық табиғатқа залал келтірген. Ондай адамдар бізде өкінішке орай бар. Міне және тағы да айтсам, мына 23 жыл міне кешегіне басталды. Бүгін біз айын бітіреміз деп жатқан кезде және солтүстік батыс балық аулауға тыйым салған аймақта мына және Тарбағатай мен Көкпекті ауданының қиылыстарында сол жерде суда Зайсан көлінде кеше тағы да бір қылмыстық іс қозғалды. Ол тоже мына өзіміздің Абай облысының тұрғындары, екі тұрғын сол бойынша қазіргі алғашқы құжаттар дайындалып және полиция органдарының бірігіп ашылды ғой. Енді қазір сол кісілерде қазір тергеу жұмыстарымен айналысуда.
Басқа айта кетсек, біздің инспекторлар тарапынан былтыр 1111 әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталды. Оған 20 миллиондай айыппұлдар салынды. 12 миллиондай және табиғатқа қорына келтірілген залал келтірілді. Оның бәрі қазіргі күнде өндірілу үстінде. Біздің енді сана-сезімімізде кішкене осы табиғатымызды қорғау жағынан кішкене бізде әлі дағды қалыптаспай келе жатыр. Сондықтан осы тікелей эфирді пайдаланып өзіміздің жерлестерімізге бәріне айта кеткеніміз келеді. Қазіргі күнде заң қатты күшейтілген. Және де мына біздің инспекторлар, полиция қызметкерлері арнайы құралдармен қазіргі беріліп жатыр. Бүгінгі күнде және де өзіміздің министрлік тарапынан комитет балық шаруашылық комитетінің тарапынан бізге екі лезде тез жүретін екі қайық, корвет 600 деген қайық берілді. Оның бәрі және де 130 аттық күшімен, моторлармен жабдықталған. Бұл және де бізде Зайсан көлінде бұқтырмада браконьерлік жол кесуге көптен көмектің бірі. Және де Джак андай қиын жерлерде жүретін андай везиходтар, сондай Джак көліктерін берді. Біздің аудандардың бәрінде қазір инспекторлардың бәріне бердік, сонымен жұмыс жасаудамыз. Ал ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіле ме тұрғындарға? Иә, біз қазіргі күнде 22-де барлық тұрғындармен кездесулер өткіземіз. Күршім ауданында, Ақсуа, Жолнысқау, Аманат ауылдарында, Тарбағатайда, Туғыл ауылында, Байтоғас және де мына Көкпекті ауданының бұрынғы енді бізде облыстар бөлінбей тұрған кездерінде, мысалы Тассай ауылдарына, Самар ауылының, Көкжыра, Самар ауылдарында біз халықпен кезігіп осы және де заң бұзушылықты алдын алу профилактика түрінде бәріне түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді бәріне енді бірдей топырақ шашу болмайды. Біздің енді кішкене саналы түрде өз адамдарымыз кішкене бір бағытқа қырындап келе жатыр. Инспекция саны қандай? Және де осы үш облыс көлемінде бізде 50 мемлекеттік инспекторы бар. Олар және де 6 аудан бар, аудандық бөлімдер бар. Олар және де бізде Тарбағатай ауданының Туғыл ауылында, Күршім ауылында, және де Көкпекті ауданының Абай облысында, және де Тассай ауылында, мына Алтай ауданының Октябрьск ауылында, Абай облысының Семей қаласында, және де Павлодар облысының Павлодар қаласында біздің бөлімдер орналасқан. Инспекторлардың жұмысы қандай негізі? Ең бірінші, және де өзіміздің бекітіліп берілген жерлерде пайдаланушылар мен заң бұзушылық талаптарын бұзбауын қадағалау жетеді. Олардың және мысалы бекітіліп берілген кезде оларға мемлекет тарапынан өзінің бір арнайы шарттары бар. Және де балық аулау жоспары бар. Сол және де шарттармен балық аулау жоспарында өзіне тендердің условия дейді ғой, және де бекітіліп беру кезіндегі арнайы шаралардың орындалуын бақылау жасайды. Олармен және өздерінің бекітілген аймақтарында қорықшы қызметтерінің дұрыс жұмысына, және де халыққа түсіндірме жұмыстар, және де аншлаг, анандай белгілеу тақтайшаларын қоюға, және де арнайы заңмен рұқсат етілген аулау құралдарын пайдалануға, кәсіптік мөлшерден балық ауламаға, және де берілген өзінің квотасынан артық балық ауламаға, сол жұмыстарын қадағалау, және де сонымен қатар мына резервтік қорларды біздің жергілікті атқарушы органдар өздері қорғау жұмыстарын жүргізеді. Біз олардың, ол кісілердің жұмыстарын қадағалауға қараймыз. Қандай заңнамалық актілерді басшылыққа алады? Ең бірінші бізде мына өзіміздің табиғат қорғауының, жануарлар дүниесін қорғау, қадағалау және өсіру, өсімін молайту, пайдалану заңын басшылыққа алады. Ең бірінші. Одан кейін балық аулау ережелері, әкімшілік кодексін талаптарына сай біз жұмыс жасаймыз. Ең айта кететін тағы да бір шаралардың бірі, бізде мына қазіргі кезде су деңгейі біраз төмендеді ғой. Биыл бізімізде су аз цикл болып тұр. Мына Зайсан көлі, Қара Ертіс өзендері, соның бәрі бұқтырма су қоймасы, барлық су деңгейі төмендеді. Және осы деңгей төмендеу уақытында бізде және де бөлініп қалу
Торанғы шығанағы деген бізде Күршім ауданында орналасқан жыл бойы балық аулауға тыйым салынған аймақ. Сол жерде қазір соны қадағалап отырмыз. Соны мониторинг жүргізіп. Бұл судың деңгейінде кислородтың аздығы болып қалып, оның ішіндегі балықтар қырылып қалмау бақылаудамыз. Күнделікті әр 10 күн сайын оның жәнегі ауаның оттегінің құрамын қарап, өзі ғылыми мамандармен жәнегі мұздың деңгейі қанша болды, судың деңгейі түбінде қанша қалды, соны мониторинг жүргізіп отырмыз. Енді өзіміздің мына табиғат пайдаланушыларымен, балық аулайтын кәсіпкерлермен сол жерлерге бірігіп, сол және бекітілмеген жерлерді тораңғы шығанағын, қар ертіс шығанын, соны аэрациялық жұмысын бастайық деп жатамыз. Осы міне ақпан айынан бастаймыз. Жоспарда тұр, иә? Жоспарлы түрде. Міне қазір ол және тораңғы телімін біз әр аумаққа бөліп тастадық. Әріне координаттармен кесте түрінде бірінші аптасында кім жасайды, екінші аптасында кім жасайды, үшінші аптасында сол жәнегі кестесін және ғылыми институтпен бірігіп сол зерттеу ұсыныс ғылыми институт балық саласында ғылыми институттың ұсыныс ретінде ұсынысын басшылыққа ала отырып сол жерлерді біз жәнегі кестеге сай қарап жатырмыз. Сонда біздің мына көктемге өзі балықтарымызды қырылмай аман есен шығуының өзі бір үлкен бір жұмыс нәтижесі сонда болады. Енді қазір жалпы балық шаруашылығы кеңінен дамып келе жатқан кәсіп түрлерінің бірі ғой. Осы балық шаруашылығын дамытуда мемлекеттік бағдарламалардың атқаратын рөлі қандай? Не үшін керек? Енді айта кетсем, мақтана айта кететін бір нәрселердің бірі бізде мына 2021 жылы сәуір айында мына өзіміздің үкіметімізбен мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Бұл өзіміздің егемендік алғаннан бері бір үлкен бір осындай бірінші жасалып отырған балық шаруашылық саласында жасалған бір шаралардың бірі. Бұл бағдарлама бізде өзіміздің мына республикамызда тауарлы балық өсіруге кеңінен бағытталған. Бірінші, ол бірінші бізде мына 2021-30 жылдар арасында бұл бағдарламаның тарау мерзімі ғой. Енді бізде бірінші мысалы балық өсіруді мен оны қайта өңдеуді ұлғайту мәселесі. Екінші оның балық азығын отандық өндірісін дамыту. Бізде мысалы және қазір айта кетейін, бізде үшінші сала бізде ол және ғылыми және кадрлық мамандар тағайындау. Төртінші және балық өсіруді аква өсіру деп аталады ғой. Оны мемлекеттік қолдау таптыру. Ең бірінші бойынша бізде мысалы 2017-ден бастап мына Өскемен су қоймасында қоршамда өсірілетін тауарлы балық өсіру мекемелеріне бекітіп берілді. Ол біздің жәнегі Шығыс Универсал деген және Гранд Фиш деген екі мекемеге жәнегі жауапкершілік серіктестік екеуіне бекітіп берілген ол жер. Қазіргі күнде олар 2017-ден бүгінгі күні мысалы былтырғы жылға дейін олар форель балығын өсірумен айналысып келе жатыр. Форель балығын жәнегі ақсақа тұқымдас балықтар, ол жәнегі өзіміздің пейлет пайда балық, жәнегі көкшұбар дейді рипус балығын өсірді олар. Мысалы жәнегі форель балығын өсіру бойынша бізде былтырғы жылы 2022 жылы 1322 тонна форель балығын өсірді. Ол бізде енді үлкен бір жетістіктердің бірі. Бізде және бағана айта кеттім ғой, бізде мына бассейнде 3 облысқа 11000 тонна квота кәсіптік балық аулау беріледі. Біз соның міне жәнегі 5-тен 1 бөлігін жәнегі 1300 тонна, 1322 тонна форельді біз уже 2022 жылы өсіріп отырмыз. Ол жәнегі ол форельдерді бұл мекемелер өзі толықтай өңдеумен айналысады. Ол балықтардың өсіру циклында және мына уылдырықты алады ғой, уылдырықты уылдырықтандырудан бастап тауарлы балыққа дейін полный цикл және толық циклды өздері атқарып отыр. Ешқандай және мына уылдырықтардан дәрі нәсілдерін, олардың личинкаларын шығаруда өздері және кәсіби маман болды. Ермаковкада және мына Өскемен қаласында солтүстік жағалауда өзі мына Шығыс Универсал Гранд Фиш мекемелері өздерінің базаларын салды. Бұл базаларда мына ұсақ балықтардың және икрадан шығарып бассейндерде арнайы өсіріп мына
тор қоршамдарға жібергенге дейін уже бұл деңгейін балықтарды орнықты тұрақты қып анандай андай тірі күйінде уже анандай мықты күйінде алып уже жіберіп отыр. Бізде қазіргі күнде осыларды қоректендіруге шетелдерден біз жемдер алып отыр бүгінгі күнде. Бірақ үкімет тарапынан қазір жұмыс жасалып жатыр және осы балықтарды азықтандыратын қоректерді заводтардың осы біздің елімізде салғанға. Ол және соның бірі біздің мемлекеттік бағдарламаға кіріп тұр. Енді біз айтамыз ғой жаңағы өзге елдерде мысалы бірнеше тонналап балық өндіріп жатыр екен. Біз қашан сондай деңгейге жетеміз? Қазіргі таңда бізде көрсеткіш қандай жалпы балық өндіруде? Бізде осы бағдарламаның индикаторларына сай 2030 жылы осы елімізде 270 мың тонна тауарлы балық өндіру көзделген. Оған әр жыл сайын біз соған жетуді мақсат қойып отырмыз. Былтыр мысалы осы бағдарламаға сай біздің шығыста 1297 тонна балық өсіру көзделген болса, өзіміздің бағдарламаға орындау барысында 1491 тонна балық өндірілді. Табарлы балық. Оның ішіндегі жәнегі айта кеткендей 1322 тонна форель болса, 170 тоннадай біздің өзіміздің карп тұқымдас балықтарымыз. Жәнегі осы бағдарламаны орындау барысында біз мына кішкентай жергілікті маңызы бар көлдерді кәсіпкерлерге 2022-де бекітіп берумен айналыстық. Қазіргі күнде ол кісілердің бәрі мысалы алып ол жерлерде тауарлы балық өсірумен оның ішінде және көбі мына сулардың жылы болғандықтан карп тұқымдас балықтарын сазан соларды өсіруге бейімделіп жатыр. Нәтиже бар, иә? Нәтиже бар. Енді 22-ші жылы ғана бекітіп берілсек, бізде уже 170 тонна тауарлы балық өндіріп қойды. Ары қарай бұл көлем ұлғайып өседі деп мен сенімдемін. Біздің және кадрларымыз, мына өзіміздің Алтай филиалының ғылыми институтының балық шаруашылығының ғылыми орталық зерттеу орталығының осында Алтай филиалы бар. Олардың мамандары бізде қазір мына өзіміздің балық өсіретін мекемелерді қадағалау сопровождение дейді ғой айтқанда сол бірігіп олармен жүріп отырады. Мына тағы да бір мақтан тұтып айтатын бізде өзіміздің кәсіпкерлермен салынған Остфиш мекемесі мына Ұлан ауданының Саратовка ауылының жанында орналасқан. Олар бізде бекіре тұқымдас балықтарды өсірумен айналысады. Бекіре тұқымдас балықтардың олар өзі мына жоспар өсіру жоспарына сай олар 45 мың тонна жылына өсіреміз деп тұр. Сонымен қатар 4 тонна жылына қара икра, қара олдырықты алып отыру, тауарлы алып отыру жоспарланған. Оның бәрі өзімізде мына анау Атыраудан басқа жақтан көріп жүрген уже жәнегі олдырықтарды мына біздің өзіміздің дастарханға осы мына шығысымыздан да уже міне келіп жатыр. Қолдау жан жақты жүргізіліп жатыр, иә. Иә. Жәнегі мына өзіміздегі мына толық полный цикл производства дейді ғой мына орысша айтқан кезде мына жәнегі түбегейлі толығымен өндіру өзіміздің жәнегі шығыс универсал грандфиш мекемелері кейіннен жасалып жатыр. Олар мына жәнегі уылдырықты уылдырық күйінде және консерві пресерві және балықтарды ыстаумен жұмыстау мысалына холодный копчение орысша айтқанда горячий копчение әртүрлі тағамдар айта берсек бірнеше түрлі тағамдар дайындалады және пресерв консерваларға пресерві салаттарға қосқан және стейктер бұның көп деген мыңдаған түрлерін шығарып жатады біздің осы пайдаланушылар солар енді өте жақсы болып тұр. Ал инспекция қандай экологиялық шараларды өткізеді? Қазір мен осы мына толығымен айта кетейін, сосын экологиялық кейінгі жүм. Сонымен қатар бізде өзімізде шығысымызда мына Европа мен Евро номер 1-ші номері бар бір мекеме бар. Ол өзімізде Төре Тоғам деген мекеме бар. Олар және мына Евро одақ Европа мен тікелей өздерінде ұзақ контракттар бар және өзіміздің өндірген балықтарды Еуропаға шығарып отырады. Ол тоже бір жетістіктердің бірі, өйткені Еуропаның жәнегі белгісін алудың өзінің арнайы шарттары бар. Олардың өйткені қиындықтары бар. Соның бәрін өтіп өзімізде алған бір жәнегі мақтан тұтатын бір мекемеміз жәнегі Төре Тоғам мекемесі. Ол да жәнегі өздерінің ауланған балығының 70%-на дейін өндіреді. Өндірумен айналысады.
сол жерлерге өзінің күршім адамдарын, күршім ауданының адамдарын жұмысқа қабылдап жатыр, жұмысқа қабылдаумен айналысады. Жәнегі толық циклді өндірумен, жәнегі балықтардан филе, тушкі бәрін кескенен артық қалдықтарынан балық ұнын тартады. Сон балық ұнын тарта отыра, ол жәнегі балықтарды өсіруге арналған жәнегі қоректерге оны қосымша қоспа ретінде дайындалады. Сонда полный цикл. Осы сақылды біз айтып ататын мекемелеріміз жәнегі Дига мекемесі, жәнегі Рыбаки Зайсана деген мекемелер, Байтоға, Сұлтарақ мекемелері, олардың бәрі осы жәнегі балық өндірумен кеңінен айналысуда. Осының бәрін біздің енді халыққа жеткізіп, көрсетіп айтуымыз қажет. Жәнегі сіз айтқанда экологиялық шаралар бойынша айтсам, бізде мына мамыр айының 1-нен 31-ге дейін өзіміздің осы облысымызда таза су айдындар деген экологиялық акция өтеді. Бұл акцияның мақсаты өзіміздің су айдындарын, жағалауларын тазалығын мына жағалау халқымен, пайдаланушылармен, волонтерлармен, оқушылармен, студенттермен бірігіп тазалау жұмыстары. Ол кейін ауқымда өтеді, уже және ол бірнеше жыл өткеннен кейін өтіп жатқандықтан халық уже оны жылда тосып жүреді. Мұз кеткен уақытта, көктемде мұз еріген уақытта уже жағаға қоқыстар бәрі шыққанда бірігіп жинауға өздері бәрі атсалысады. Асылы және мақтан тұтап айтатын Тарбағатай ауданының халықтары, мына мысалы жағалауда тұрған Күршім ауылы кеңінен болған атсалысып бір адамдай, бір семьядай, бір ұйымды қосылады бәрі бірігіп. Барлығының еңбегі бар, яғни еңбегі бар. Жәнегі осы бізде 16 сәуірден бастап мына 30 май аралығында балық аулауға тыйым салынған айлық өткізіледі. Сол кездерде біздің мына адамдарымыз, халқымыз, балықшыларымыз, жағалау тұрғындары бірігіп бір адамдай жәнегі балықты заңсыз аулауға жол бермеуіміз керек. Сол жәнегі толығымен уылдырық шашуына біз барлық условия жасауымыз керек. Сонда біздің егер де жәнегі табиғи түрде біздің балықтарымыз уылдырық шашқан болса, оның дамуына, ары қарай өсуіне ең үлкен маңызды бір рөл болады. Ал біздің жалпы су айдындарымызда балық ресурстары қалай толтырылады? Енді былтыр мысалы мемлекет тарапынан, балық шаруашылық комитетінің тарапынан оған қомақты қаржы бөлініп, жәнегі көктемгі уақытында жәнегі ақсақа балықтарының ұсақ түйір нәсілдерін жіберді. Ол 500 мың 30 миллион ақша бөлініп, соған жәнегі Шүлба су қоймасына, Бұқтырма су қоймасына бұл жәнегі ақсақа балықтарының дер нәсілдерін жіберді. Сонан кейін жәнегі мына карп тұқымдас балықтарын Зайсан көліне 500 мың дана бір жаздық. Ол бір жаздық дегеніміз 20-25 грамның алғанда балықтар соны жіберді. Одан басқа өзіміздің облыстың әкімшілік тарапынан қомақты қаржы бөліп оғылда жіберілді. Бұдан басқа және өзіміздің пайдаланушылармен өздерінің балық аулау шарттарының орындау мақсатында әр мысалы Зайсан көлі бойынша және карп балықтарын жіберсе, карп сазан балықтарын Бұқтырмаға және ақсақа түр балықтарының дер нәсілдерін жіберді. Олар және орысша айтқанда рипус балығы, рипус билет балықтарының личинкаларын жіберді. Енді оны жұмыс ауқымда жасалып жатқан. Ауқымда жасалынып отыр. Оған жәнегі комиссия құрылып, уже жергілікті атқарушы органдар, біздің инспекция тарапынан, ғылыми институттың тарапынан жәнегі сонымен жәнегі қоғамдық ұйымдардың қатысуымен жіберіліп жатыр. Жәнегі биылдыққа бірнеше шаралар жоспарланған, осы оны әрі қарай дамыту мақсатында. Міне бізде тағы да бір мысалы, мына Бұқтырма су электростанциясы, Шүлба су электростанциясы, Өскемен су электростанциялары өздерінің пайдалану кездерінде мына балық шаруашылығына зиян келтіреді. Неизбежный вред дейді. Олар зиян келтіргісі келмесе де, бірақ ана турбиналарын қосу мақсатында абайсызда болған. Иә. Табиғатқа зиян келтіреді. Сондықтан бұлар өздерінің компенсациялық шара ретінде
өздері жыл сайын және балықтандыру жұмысына олар да бір атсалысады. Өздерінің бір қолыштарын тегізеді. Оның ол да бір жақсы бір балық қорын көбейтудің бір жақсы бір шараларының бірі деп айта кетуге болады. Yani tağda bir nanday sırak, jalpı balık şarvashılığı su aydınların bekitip beru, su aydınların qayta bekitip beru, jene de kasipşilik su aydınların qoldan ösürüge ağıstıru qazırıqtığında qalay jürgizilude. Endi bekitip beru boyunca bizde 2022 yılı osu konkurs türünde bekitip berular jüzege asırıldı. Bizde buqtırma su qoyması boyunca 7 telim jene de tordı balık ösürüge arnalgan. Осы 7 телімнің 4-еуіне конкурс арқылы бекітіп берілу өткізілді. Сонымен қатар кәсіптік балық аулауға берілген 10 телімнің 8-і бүгінгі күнде бекітіп берілді, бұқтырмасы қоймасы бойынша. Қазіргі күнде жәнегі бұл конкурстың бәрі электронды түрде жүзеге асырылады. Ешқандай адам факторлары бұған әсері жоқ. Жәнегі әр өзінің претенденттер со конкурсты сол ана телімді ұтып алам деген азаматтар, мекемелер электронды түрде өзінің құжаттарын ұсынады және де электрондық аукцион болады. Бұл жерде электрондық аукцион мысалы әр пайдаланушы бір-бірін көрмейді, бірақ та удаленно онлайн режимде конкурсқа қатысып өздерінің бағаларын береді. Сол бағаларын бере отыра және де сол телімді пайдалану құқығын ұтып алады. Бұл жақсы және де бұл жерде ешқандай және айта кеттім ғой, человеческий фактор, адам факторының ешқандай рөлі жоқ. Бұл только онлайн режимде электрондық аукциондар. Бұл бір жақсы бір тиімді. Тиімді. Сол былтыр және де 8 телім бекітіп берілген және де кәсіптік аулауға және де 4 телім тор қоршымда балық өсіруге. Қазіргі күнде олардың бәрі жұмыстарын бастап жатыр. Алдағы уақытта әлі жәнегі 3 телім бар, бұқтырма су қоймасы бойынша жәнегі табарлы балық өсіретінге соларды жәнегі бекітіп беру жұмыстарын жүргіземіз осы ақпан, наурыз айларында. Егер де соған қатысқым келеді, осы табарлы балық шаруашылығын өсірумен айналысамын деген азаматтар болса, бізге инспекцияға хабарласуына болады. Барлық өзімізден түсіндіру жұмыстарын, көмектерін жасап береміз. Балық шаруашылығына мемлекет тарапынан қолдау бар ма? Бағдарламалардан бөлек. Міне, жәнегі мына бағдарламадағы да мысалы қолдауды айта кетсем, мысалы қазіргі күнде өзіміздің мына жергілікті бюджеттен, облыс көлеміндегі бюджеттен бірінші кварталда 180 миллиондай қаражат қарастырылып жатыр. Бұл және өзіміздің мысалы тауарлы балық өсіретін мекемелердің және азықтарының 30% қайтады. Жәнегі инвестициялық мысалы жәнегі биологиялық негіздеме жасайды, оның 50% қайтады. Дәрі препараттар олардың пайыздары қайтады. Сондай бізде мемлекеттің қолдау тараптары. Сонымен қатар инвестициялық қолдаулар бар, оған жәнегі 6 бағытта жүреді. Ол жәнегі тауарлы балық өсіруге, тоғандарда балық өсіруге, тор қоршамдардағы балық өсіруге, кәсіптік балықты өңдеуге бар. Мысалы, кімде кім өзінің бір зауыттарын салып, өңдеу цехтарын салып, ол жерге мысалы тоңазытқыштар, балықты өңдеу аппараттарын сатып алатын болса, және паспорттарына сай, төлқұжаттарына сай, бұлардың бәрінің 25% өздеріне мемлекет тарапынан, мемлекеттік республикалық бюджет тарапынан қайтарылатыны қарастырылған. Былтырға мына биылға 540 миллион жәнегі республикалық бюджеттен біздің өзіміздің облысқа қарастырылған. Егер де жәнегі өзіміздің кәсіпкерлер осындай өңдеулерін жәнегі сол ана мемлекеттік бағдарламасына сай ережелерге сай ана құжат төлқұжаттағыдай заттарын алатын болса, олардың алған заттарының 30% 30-25% өздеріне қайтады. Бұл жыл сайын қаражат бөлініп отырады. Бұл енді және айттым ғой, мемлекет бағдарламасы қабылданғаннан бастап келе жатқан шара. Былтыр 22-де болды, енді биыл 23-ші жылы осы шара іске асырылады. Ары қарай осы 30-шы жылға дейін бұл шара қарастырылған. Ал инспекция тарапынан мемлекеттік қызметтер көрсетіле ме? Енді бүгінгі күнде мемлекет
biz inspeksiya tarafından мына балық алуға тыйым салынған уақытта мына көліктердің жүруіне согласование береміз. Одан басқа жәнеге мына балықшылардың өздерінің аулау балық аулағандарын дәлелдейтін анықтамалар береміз. Жәнеге су тарту қондырғыларына келісімдер береміз. Осы бойынша жасалынып отырады. Былтыр бізде 586 осында мемлекеттік қарастырылған мемлекеттік қызмет су бойынша біз өз тарапымыздан қарастырып сол уақытында бердік. Ал биыл қанша қызмет көрсетіледі? Енді оның бәрі алдағы жоспар, ол ана берген по факту қанша береді соған байланысты ғой. Енді өзіміздің мына инспекторлар тарапынан және де жұмыс жасау барысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмысты кішкене өрдетіп жатырмыз. Және профилактика кезінде осы міне дүйсенбі күні өзіміздің бұқтырма отделінде осы бойынша бір арнайы шара өткізіп, инспекторлармен түсіндіру жұмыстарын кеңінен жасалдық. Кейіннен осындай шараларды біз басқа қоғамдық қайраткерлерді шақырып, және басқа бір андай тыйым салған мекемелерге барып көрсету шараларын ойластырып жатырмыз. Егер болатын жағдай болса, өзіміздің инспекторлық сот түсіндіру ретінде соларды көрсетсек деген ойларымыз бар. Және ғана уақытша қамау изоляторларын соларды көрсетіп, оларға профилактика ретінде түсіндіру жұмыстарын сонымен қазір ойларымыз бар. Енді осы телебағдарламаны пайдалана отырып осындай жұмыстар болып жатса, осында бізге инспекцияға біздің ана ұялы телефондарымызға тікелей хабарласуларына болады. Я сыбайлас жемқорлықпен күрес белсенді жүргізілуде. Белсенді жүргізілуде қазір. Енді балық аулауға қанша шектеу бөлінді? Бізде бағана айттым ғой, біздің өзімізге мына кәсіптік аулау бойынша 11 мың тонна ол және 3 облысқа беріледі. Павлодар, Абай, Шығыс Қазақстан облысына кәсіптік балық аулау. Оның ішінде және 6 мың тоннадай ол Зайсан көліне, бұқтырма аймағына, бұқтырма теліміне 2 мыңдай бұқтырма су қоймасына, оның бәрі және Шүлба су қоймасына 600 тонна кәсіптік аулауымен беріледі. Оның күні ол аулау мерзімі 1 шілде 2022 жылдан бастап 30-шы маусым 2023-ке. Бізде ана календарлық жылмен берілмейді. Бұл аулау кезеңі осылай осы жыл көлемінде осындай уақытпен мерзіммен беріледі. Арнайы мерзіммен? Арнайы мерзіммен беріледі. Бізде қазіргі күнде мысалы әкімшіліктің жедел үйлестіру тобы бар. Отряд оперативно быстро реагирование по охране растительных животных мира деген орысша айтқанда сондай бар. Және де жануарлар дүниесін қорғау бойынша солармен тікелей жұмыс жасасып отырамыз. Олар енді жақсы жабдықталған, техникалық жабдықтары жақсы, жақсы қайықтар, жақсы көліктері бар. Солармен бірлескен іс-шара жоспарлары бар. Полиция қызметкерлерімен бірігіп жұмыс жасаудамыз. Және де заңсыз балық тасымалдау фактілері болады бізде. Былтырғы жылы және полиция қызметкерлерімен бірігіп жұмыс жасау барысында 26 осындай факт тәркіленген. Заңсыз ауланған балықтарды легализация мақсатында елде таси су бойынша осындай жол тораптарында, су айдындарының жағалауларында осындай тосқауыл қойылып, осылармен тоқтатылып, және жауапкершілікке тартылды. Өздеріне табиғат қорғау табиғатқа келтірілген шаралары бойынша залалдар өндіру жұмыстары жүргізілді. Ал жалпы балықтардың қырылуына экологиялық факторлар қаншалықты әсер етеді? Бізде жәнегі су деңгейінің төмендеуіне байланысты биыл қырылып қалу фактысы бар. Соны алдын алу және болдырмауға байланысты және институтпен және жергілікті атқарушы әкімдіктермен органдардың әкімдіктерімен жұмыс жасаудамыз. Және соның бір айттым ғой, мына Қара Ертісте өзенінде судың аз деңгейіне байланысты Тораңғы шығанағында біз мониторинг жасап отырмыз. Осыған дейін 10 күн сайын бір қарап отырғанбыз, енді бір апта деңгейіне көштік.
міне уже қазіргі ақпан айында балықтардың қырылу фактілерін жіберу мақсатында біз аэрациялық жұмыстарды бастаймыз. Ойықтар ойып, мұздарды ойып, ол жерге жәнегі ауа оттегін жіберу қорек су бойынша кішкене қазір жұмыстарын бастауға уже кестесін дайындап жатырмыз. Осы ақпан айынан бастап осы жұмыстар іске асады. Бұл демек балықтардың қырылуының алдын алу шаралары. Алдын алу шаралары. Қаншалықты тиімді бұл шаралар? Өз нәтижесін бере ме? Өз нәтижесін береді. Биылғы енді міне қазір қар көп түсті. Мына қардың жылдық түсу бізге өте жақсы. Қазір осы көктемге дейін аман есен мына шықсақ, су ергенде осы балықтарымыз аман алып қалсақ, су деңгейі көтеріледі деген сенімдеміз. Алдағы уақытта атқарылар шаралар көп, енді біздің бүгінгі эфирімізде өзінің соңына таяу. Енді қорытындылай кетсек жалпы, алдағы қандай шаралар атқарылады, сол жөнінде айтып кетсеңіз. Ең бірінші жәнегі біздің мына мемлекет бағдарламасы мен өзіміздің инспекция және балық шаруашылық комитетімен берген жоспар, өзіміздегі мына балық өсіру мен айналысатын мекемелерге инвестиция тарту. Оларды тауарлы балықты өсіру көлемін үлкейту, көбейту. Барлық ғылыми түрде, мамандар түрінде оларға біз сопровождение, оларды бірігіп жүргізуге біз барлық шараны жасаймыз. Балықшыларға семинарлар өткізіп түсіндіру, бір-бірлеріне басқа бір бұрыннан бері айналып жатқан мекемелерге барып, оларды практикалық тәжірибетінде көрсету. Мысалы, балық ауруларын алдын алу шараларын ветеринарлармен бірге келу. Осы бізге айта кететін тағы да бір шара, бізге мына шетелден, мысалы, жаңа Италия, Еуроодақтан бізге ветеринар тарапынан мамандар келді. Осында біздің ветеринарлық заңнамаларды қарап, біздегі мына тауарлы балық өсіріп жатқан мекемелерде қандай қадағалау сол тараптан жасалады. Оның бәрі біздің өз жәнегі тауарлы балық өсірумен айналысатын мекемелерге көмектерінің бірі. Бір көмектерінің, бір шараларының бірі осы. Балық аурулары деп қалдыңыз, ол қаншалықты шығына келеді жалпы балық шаруашылығына? Енді ол, мысалы, ол шығына келеді дегенде, бұл өзіміздің адам ағзасына пайдаланып отырған біздің бәрімізге оның бәрі зиян ғой. Сондықтан ол балықтардың ауруын алдын алып болдырмауға тырысуымыз керек. Болған жағдайда оларды емдеуге немесе өзіміздің жәнегі дастархандарымызға түспеудің шараларын ұйымдастыруымыз керек. Сіздер соны қамтисыздар, жұмыстар атқарасыздар. Біз ол тікелей біздің құзырет емес, бұл ветеринарлық жұмыстардың құзіретті органдардың жұмысы ғой, бірақ біз соған болдырмаудың бірге тоже бір бірігіп жұмыс жасаймыз сол бойынша. Жақсы, енді балық шаруашылығы арасында қазіргі таңда қарқынды дамып келе жатыр. Енді алдағы уақытта біз шетелдермен бірдей өнім беру мүмкіндігіне ие боламыз ба? Қанша уақыт керек оған? Мен оған кәміл сенімдемін. Бізде осы қарқымен, осындай мемлекеттік қолдаумен, осындай біздің кәсіпкерлеріміздің өзінің энтузиастық өздерінің идея ойларымен дамытатын болсақ, біз осы деңгейге мына 2030-да біз толығымен жетеміз дегенге мен кәміл сенімдемін. 2030-да өзімнің шығыс тарапынан өзіміздің 9774 тонна балық, тауарлы балық өсіруге жоспарымыз бар. Біз сол деңгейге жетуімізге кәміл сенімдеміз. Демек, алдағы 7-8 жылда біз балық шаруашылығынан бір ең алдыда тұрған елдердің бірі боламыз, иә? Облыстардың біріне кіреміз. Ал республика көлемінде ол 270 мың тоннаға жоспарланған. Мына осындай біздегі мына қазіргі күнде мына көрші Өзбекстан мемлекеті бүгінгі 260 мың тонна осындай тауарлы балық өсіреді. Жылына өсіреді. Бізде сол деңгейге жетуіміз керек деген жоспар бар. Енді қазіргі таңда жалпы біз басқа өңірлермен салыстырғанда қаншалықты көп алда келе жатырмыз осы балық шаруашылығы бойынша? Енді ол басқа өңірлермен біз салыстыра алмаймыз, өйткені мысалы бізде су аз өңірлер бар, және де Павлодарда мысалы Ертіс өзені асынан сол канал. Балық шаруашылығы дамымаған аймақтар бар. Оларда жоқ, қолайлы аймақтар бар, және қолайсыз аймақтар бар. Біздің шығыс енді оған қолайлы аймақтардың біріне жатады. Жақсы, сізге үлкен рахмет. Енді бүгін өте тамаша бір керемет сұхбат болды деп ойлаймын. Көптеген тың мәліметтер бердік деген үміттеміз. Қымбатты телекөрермендер, біздің бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне келіп жетті. Ал біз сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз.